Қазір міне осындай капсула келе жатыр, осындай капсулаға мінеміз. Мына жақта Алихан, мына жақта Асылым. Короче, осы капсулаға мінеміз мынандай. Осы екі капсула бар, екіншісі келген кезде. Мынау Алихан, міне, кетті ғой. Мына капсула кетті. Мынау қазір осының орнына келеді. Очередь күтіп отырмыз. Достар, міне, біз мынандай капсуланың ішіне міндік. Жаңа сіздерге көрсеткен. Иә. Мына жақта Ахмет. Анау қашан айдайды? Қазір айдайды, анау сәл келсін да, жақындағаннан кейін. Қазір, достар, короче, біз мына жақта MyKids-тің үстінен өтетін боламыз, иә, Алихан, иә? Қандай болып жатыр мына, күшті ме екен? Как көреміз, жаным. Ахмет жатып алды. Мұхаммед мінбей қойды ғой, в общем. Шаршадыңдар ма? А, достар, бұлар ше, жаңағы 1000 метр биіктікте горкадан түсіп шаршап қалды ғой негізі. Мама, қайдан түсеміз? Иә, түсесіңдер ғой. Келатыр капсула. Тұрамын дейді. Ал, отыр. Кеттік. Мұхаммед жылап, мінбеймін деп. Қалып кетті ол папасымен бірге. А, біз кеттік. А, мама. А, достар, менше соңғы рет ше. Бойдақ кезімде міндім ба, мінбедім ба? Есімде жоқ вообще. Қарасаңдаршы, мына жақта бәрі күшті көрінеді екен, иә? Сен ақтан сұрамайсың, Асылым? Алихан, сендер ақтан түспедіңдер, иә? Міне, достар, жаңа Алихан мен Асылым осы горкадан түсті ғой. Мына жақта міне. Бәрі мына жақтан да түсе береміз. Ана мына жақтан түспедік қой. Иә, осыдан түсесіңдер сосын, махма. Міне, кәдімгідей ең төбесінен көріп жатырмық қой. Сосын ше, Алихан, мынаған мініңдер, махма. Пол это лава деген сияқты бар ғой, анау бүкіл қиындықтардан өтеді деген ше. Мәссаған, достар. Ей, бағана біз маған сырғанай алмай қалдық қой. Мына Алихан, саған кәдімгі мына кинодағы не сияқты болып жатыр ғой, иә? Кинодағыдай болып жатыр ғой. Міне, достар, мә, қарасаңдар. MyKids-ке келген кезде міндетті түрде осыған мініңдер, капсула дегенге. Примерно бір 5 минут па, сондай айналады ау деймін, иә? Мына жақтан ба? Адам деген енді көп. Джонни, Джонни, Джонни. Ахмет үндемей отыр ғой, жаным. Жақтан айналып қайтады ғой. Иә, айналып қайтамыз, достар. Ема, Асыл, маған түсіп жатыр. Иә, осы қызылға түспедіңдер ғой жаңа сендер. Осы жақтан мен түсе ма деген едім. Ей, орман бірақ астында ғой. Қазір сол жаққа барамыз. Ал біз ары қарай Мама, еще қайттық. анаған мінейік. Алихан, ма, сен алдынан түсірші ары қарай, мә. Тура қосылып тұр камера. Мама, еще анаған мінейік. Иә. Анаған мінейік. Иә, бұған да мінбедіңдер ма, Алиш, қазір анаған. Қазір мінейік. Маған ба? Иә, анаған, анаған. Е, бұдан жүрегің айнымай ма? Жүрегің айнымайды. Е, ол ше, жастарың жете ма, жетпей ма? Асыл, маған тағы да психтер ай ма? Біріншісіне осыған түстік қой, иә? Қызылға бұған түспедік. Ей, түстік қой бағана. Алиш, Асылды қараңдар. Алихан, көрмей жатсың ғой. Видео түсіре ме? Екеуің маған қарап отырыңдаршы, Али. А, мен анаған мінейін, анаған. Маған қарап отырайық. Достар, біз келдік, уже мына жақта міне адам очередь. Ау, ау. Анаған мінейін мен, анаған. Иә, мінесіңдер ғой. Қазір Мына жақта қанша адам күтіп тұр очередьте. Біздің очередіміз үйтіп бүйтіп әйтеуір келіп.